Bismillahirrahmanirrahim. Atalarımızın 150 жылдығы дейміз. Сол 150 жылдығын қылдық. Солардың барлығына біздің қалауымыз, ихтиярымыз болмады дейміз. Оның барлығында сол руханияттың қалауы. Алланың өзі бір біздерді. Біз ол саядың тойын қылатынбыз, ешқандай бір шамамызда жоқ оны баяғы. Ақшалай қаржымыз да жоқ, басқа жоқ. Өзіміз енді бір молла паша болсақ, ондай бір үлкен нәрсе, ол шаяның медресесінің енді бір ремонтын жасау керек, енді бір музей қылу керек, ол жерге енді кемінде 5-6 мың адамға тамақ беру керек. Ол қанша қаражат, енді жылқы сою керек, басқаларды қою керек. Атамыздың басы да енді ол уақытта шаршап тұрған, енді оның үстіне ремонт қыламыз деген бір пландар болды. Енді көп түрлі еді. Кейін бірден баяғы ағамыз звондады да маған, мына музейдің адамдары біздерге шақырып жатыр. Сендер мына атаның басына бір ас беріңдер. Біз енді соған өзіміз ас салыстырайық, біз енді соған өзіміз қолдап тұрайық деп, сол музейдің бастықтары осы сөздерді ағама звондап тұрды. Екен ағам маған звондады, енді Ташкент Шаяндағы Әлмұхаммед ағамыз, Абылқасымның аталары. Деп шаяңыз нелер, бірадарлар желіп қалды. Мұхаммед хан, енді не біздер бір машинамен, ол кісілер бір машинамен жүріп кеттік. Баяғы Темірланнан өттік та, Темірланнан өтіп ар жағы үлкен асфальтқа, жаңа шығып жатқан асфальтқа шыққан кезімізде алдымдан бір көк құс келді де, сол жағында астына бүйтіп машинаның астына қарап кетті. Енді мен ол болды ғой, мына машинаның астына қалды ғой деп баяғы ойлап тұрсам, ол арқадағы келіп жатқан машина балдар көріп тұрған екен, бірадарларымыз. Үлкен қанаты бар еді, осындай қанаты бар, келіп баяғы артқы машинамыздың доңғағын баяғы құшып тауап етті да, тағын қайтадан артымен көтеріліп ұшып кетті дейді. Көк құс ол, әже мына көріп жүрген құстар емес дейді. Әдемі бөлік бір құс, ондай құс көрмедік деді. Кейін маған звондап жатыр, сондай болды деп. Енді біз сөйлесуге кетіп жатырмыз ғой, содан кейін мен айттым, бопты енді онда аталарымыздың әруақтары осы кептен өздері қолдап жатыр екен ғой. Бұл енді тірлікте енді баянды болады, енді ол біздің еркіміз, біздің қалауымыз емес екенін, руханияттан бір ишарат болды. Енді соны қыламыз деп баяғы барлықта басына барып сөйлесіп, не қыласыздар, андай қыласыздар, мындай қыласыздар ма? Мен қыламыз, енді қолымыздан келген әрекетімізді қыламыз. Енді 5 мың мұретім болса, 1000 теңгеден салық салсам 5 миллион болар екен, ішімізді бір асқа жетеді ғой деп жатырмын ғой енді. 5 миллион ақша болар екен енді деп баяғы олармен сөйлесіп ойластырып жатырмын ғой енді. Сонымен Аллаху акбар деп кеттік. Өзінен өзі Алла табарак тағала мына жақтан бірадарларымыз барлығы естіп жатыр, басқа қылып жатыр. Енді олар өздері қуаныштары, енді бір халыққа, аталарға, әруаққа бір қызмет қылайықшы деп олар өзі қойылып келе берді. Жаңа өзенден тастың карьерінен бір машине тас ойып, сол тастың өзінің баяғы заводының директорының өзі салысып, өзі тегеп, орыс өзі кесіп, баяғы машинеге тегеп, оның документі де жоқ, өз салып жатыр. Таң қалады дейді. Мен ешкімге бүйтіп қызмет қылмаушы ем. Бұл не болып кетті, сендер қыласыңдар ба? Сендерге керек пе бұл? Маған керек пе деп айтады дейді. Өз таң қалып жатыр дейді. Мен соның бәрін қылдырып жатырмын руханиятыға. Сол машина енді сояқтан келді. Бір гаи тимепті ғой енді. Жолда бірадарлар тамақ беріп, жаттырып, қондырады, тіке баяғы шаяңға бір гаи теріс қарып тұра береді дейді. Аталардың әруақтары ғой. Сол аталарымыздың әруақтары. Енді әруақтар жоқ. Енді ол жерде айтатын нәрсеміз, ол енді медресе болған, атамыздың медресесі. Әруақты жер болған, басқа болған.
Sopылардың жері, әулиелердің жері, аталарымыздың жерлері, енді намаз оқиды, ибадат қылатын балдар оқытып жатыр, хам тариқаты, хам шариғатты, баяғы мактубат шәриф түсерді, медреседе аталарымыз оқиды. Шаянның медресесі өзі сол айланадағы ең атағы шыққан медресе, мына жағы Орынборға шейін, ар жағы Қашқарға шейін, мына жағы Бұхара, Ташкент, соның айланасындағы барлық адамдар сол медресені біледі енді. Сол төгеректе қазақтың даласындағы ең үлкен медреселердің біреуі. Мына жақта Қармақшы дейтін жерде де медресе бар, Сайрамда да бар, Арыста да медреселер болған. Көп жерлерде медресе бар, енді біздің Шаянның медресесі атағы шыққан үлкен медреселердің біреуі. Ол жерде оқытып отырған уламаларды зор, Бұхаралардан Бұхара уламаларды, Бұхараны бітіріп, аталарын Бұхараны бітіріп, сол жердің алдындарын сол жерде бітірген үлкен жоғары дәрежедегі жетіскен барлық ілімдердің түбін түсірген ғалымдарды алып келіп сол жерде сабақ бердірген. Бұхарадан келіп далада, қазақтың даласында да осындай үлкен медреселер бар екен ғой деп баяғы үлкен атағы шыққан жерлер ғой енді. Аталарымыздан естіп отырғанымыз, мысалы Қазақстанның бәрі түкпір далаларында қандайдыр бір проблема болып қалса, бір мәселе талас болып, адамдар өзі бір шеше алмай қалып жатқан болса, ең соңында Шаянның ишандардың сораңдар, олар не пәтуа берер деп сұрайды екен. Кейін Шаянның алымдары мынандай деп болды, Шаянның ғұламалары осындай пәтуа берген болса, біз соған тоқтаймыз деп, сол Шаянның алымдарының пәтуаларына айланада, қайда осы қазақ жер аяғы жеткен жерлер болғандар бәрі сол Шаянның медресесін сондай дәрежеде құрмет тұтып, сондай дәрежеде оны баяғы пәтуаларын, өйткені барлығы тақуа, барлығы шариғат, хамар тариқат, Аллаға жетіскен руханият әлемнің патшалары, Сайд Ахмад Ишам Қосын атамышаларымыз сол барлығы сол жердің руханияттың патшалары, баяғы Сайд Ахмад Ишам Алпақшан аталарымыздың аталары сол Түркістанға барған уақытта халға кіріп кетер екенді. Түркістаннан қайтып шығып жатырғанда неге Иқан деген бір 20 километр алыстағаннан кейін өзіне келер екен, балдар ауылға қайтып жатырмыз ба деп қояр екен. Сол білмейді екен ғой, кіріп шыққан кезінде сонда бір мас болып басқа бір әлемге, басқа бір халға кіріп кетер екен. Дивана, рухани халға кіріп кетеді, материальный состояниеден рухани халға состояниеге өтіп кетеді ғой, материальный әлемден шығып кетеді. Өйткені Қожа Ахмет Яссауи ол кісі Қожа Ахмет Яссауи пирінің тариқатында болған. Яссауи тариқатында болған. Яссауи тариқатында болған Қожа Ахмет Яссауи пиріміз руханияттың патшасы емес па, сол кісіге ұқсап, басқа әлемге өтіп кетер екен да. Сол кеткен екен, өзінің әлеміне қайтып келер екен. Сол Шаянның айланасында баяғы үйінде медресе айланында айланып жүргенде сол руханият келіп түсер екен, пайғамбар нұры келіп тұрар екен. Сонда енді әруақты жер ғой енді. Құтбыл әлем болған. Сол кен баяғы әскер, қызыл әскер келгенден кейін аталарымыз кетеміз бе, кетпейміз бе, сөйтіп екі талас болып, біздің әжелерімізге қызыл әскер келетін болды ғой, мұна қызыл әскер келетін болды, кетейік те өзіміз елімізге, кетейік ке Мекке Мәдинаға деп баяғы әжелеріміз сөйтіп жүрер екен. Мына жерге кәпірлер келетін болды, мына жерге қызыл әскер келетін болды, кетейік те елімізге деп баяғы әжелеріміз сондай деп тұрар екен. Енді аталарымыз енді рұқсат бермесе кете алмайды ғой енді. Пирлерден рұқсат болмаса ешқайда кете алмайды екен. Руханияттан рұқсат береді, сол жерге де Алланың рухани рахметтер халыққа керек та енді. Алла өзі ояққа жібере алмайды екен. Сөйтіп енді баяғы қызыл әскерлер келді, аталарымыздың барлығын ұстап, баяғы сен қожа молдасын деп бәрін алып кетті, сүргінге алып кетті, аяққа алып кетті, мияққа алып кетті, қамады. Сен баяғы медресемізді кейін бұлар склад қылады ғой енді. Бидай толтырады, ішіне бидай толтырып қояды. Халыққа бермейді. Халық аштан өліп жатыр дейді. Ана іші тола бидай дейді. 20 жыл аштық қой. Кейін енді ана жерде адамдар енді магазин қыламыз дейді, ойын күлгі қыламыз дейді, басқа қыламыз, құлып қыламыз дейді екен. Келетін болса, адамдар кесе бір нәрселер көрініп, әруақтар көрінер екен де, аналар жынданып кетеді, я болмаса әйде бір үрей сөйге кіре алмайды екен да. Медресеге жақындалмайды екен енді. Кейін бұлар кімдердің ақыл сөйледі? Орыстан ақыл сұрайды. Орыстан тоңыз ойыңдар депті ғой оларға. Тоңыздың қаны менен
жалаулатыңдар, айландың қуанын төгіңдер деген екен. Сөйтіп бұлар хайвандар сол жерде доңыз сояды. Доңыз сойылған жерде баяғы әруақ тұрмайды екен енді. Ол жерден көшу керек екен. Сөйтіп доңыз сойылғандан кейін бір ағаларымыз сол жерде енді күзетші екен. Баяғы мешітіміздің үлкен топсасы бар, үлкен баяғы разбаза ғой, мынандай үлкендер. Дарс етіп топса поптасымен есіктері жарылып, сол жерде әруақ көшті дейді. Сәлле шапалы әруақтар сол жерден көшті дейді. Көшіп, баяғы медресеміз мына жерде болса, мына жерде Қосмишан атамыздың басына барды да, олар 2 ракат намаз оқып, біздер кеттік, Мекке Мәдинеге кеттік деп, сол жерден көшті дейді. Ата-бабаның әруақтары ғой енді. Ата-бабаның әруақтары сол жерден көшті дейді. Бұл жердің егесі келеді, бір егесі келеді, егесі келген екен өзі әруақ қайтар. Біз кеттік деп кетті дейді. Ilgari болып отырған уақыт. Енді соның бәрін қылдық та, біздер енді соға келіп отырмыз. Баяғы атаның басын жөндедік, тазаладық, үстіне не қылдық. Кейін ана жерде медреседе бір Апағишан атамызға музей аштық. Тазалап бәрін керемет қылып, баяғы енді той жасадық қой енді. 4 жылқы, 3 бұқа, баяғы 30 қой сойып енді. Киіз үйдегі брадарlarımız енді Алла рахмет қылған болсын, бәрінің қызметтерінде баяғы керемет бір киіз үйде түрді да. Сонда жел болды енді. Бұл жел әруақтың жері болар екен. Сол әруақ сол Арабстанға кеткен әруақ қайтып қонды. Көк сол әруақ қой. Сол екен ғой енді. Солар қайтып келіп баяғы Қосым бабамыздың үстіне қайтадан қонды. Қонып мен баяғы жел, қайсы етіп келіп, қайтадан қонып енді баяғы тойымыздың барлығы руханият өздері қылып тұрған екен ғой. Ол біздер қолымыздан келетін нәрсе емес, ол біздің сонда енді баяғы Аллаға шүкір, мына қазекелеріміз бар, брадарларымыз бар, қожаларымыз бар, халық бар, брадарларымыз бәрі қосылып енді бір сонда керемет той болды. Баяғы Мекке мен Мәдинеге хажға барғанда қандай бір Мекке мен Мәдиненің ішінде бір состояние болады, сондай бір хал болады. Өзіңізден өзіңіз бір әлемге кіресте, рахат, ананың құшағында отындай қандай бір рахаттанасыз. Дәл сол рахат келді баяғы. Мешітте сол айын төгілді жүрген адамдар енді бір-бірінен мас болып қалды да. Сонда бір брадарымыз айтады. Мен арақ виноға мас болғанды білем дейді. Бірақ әруаққа руханият қонғанда мас болады деген нәрсені енді көріп тұрмын дейді де баяғы. Енді руханият қолын бір мен баяғы мас, мәз, майрам бек. Еш бір брадарлар бір-біріне сондай елтипатпенен, сондай бір көңілді, сондай бір-біріне мейірменен қарап, ана жақта аталарымызға конференция өткізіп отырмыз. Мына жақта біздер қарекелеріміз басшылық қылып 150 хатым Құран қылдық. Толық хатым Құраннан 150. Одан да артық болды. Несін 50 хатым Құранда пайғамбарлар әулеттеріне, етім хатым 50 хатым Құрандарды барлық әл-байттар ата-бабалар пайғамбар әулеттеріне, 50 хатым Құранда пир Нақшбандия тариқаттарының пирлерінің әр біреуіне, 50 хатым Құранды осы қазақ елінің сөзге келіп отырған өзбек, татарстан, Пакистан мұсылмандардың бәрінің ата-бабаларына, осы қазақтың даласында жатқан әулиелердің барлығына арнай атап президентіміздің әке-бабасының ата-бабаларына деп сол хатым Құран қылып, мәуліт өткізіп, және ана жерде біз Құран хатым жарысын қылдырдық. Оның Құран хатым біз балдарға бәрін Құран оқытып, 2 миллион теңгені брадарлар баяғы қарбалдарымызға сыйлық қылып бердік. Ән сонда бір керемет той болып кетті енді. Баяғы әзірге шейін айтады, бұл не деген байқожа бұл, не деген байқожа деп айтады дейді. Бұл не деген байқожа деп айтады дейді. Одан кейін баяғы кереметі сол күндері баяғы Кабаның сәулесі көрінді ғой, баяғы Кабаның үстінде. Меккеде. Сонда біз аталарымыз айтқан, бұл жер Мекке Мәдине болады деген сөзді айтқан екен. Дәл сол Мекке Мәдине болды да, сонда бір хал, сонда бір состояние баяғы келді.
баягы мектептерге 1 миллион теңгеге балдарга, жетим балдарга кийим кешек, телевизор, килемдер алып берип, баягы бар адамдарга көмөк бердип, сонда үлкен бір. Енді 2-3 күннің ішінде болды, бірадарлар бәрі 20-30 киіз үйді тігіп, баяғы ішінде жүргенде әкімшілік, зам әкімдерін өзім араландырып жүрміз ғой енді. Керемет баяғы әрбір облыстың өзінің бір нелерін көрсетіп, адамдар ойлайды екен, мыналар енді сондай тірлік қылды енді, бұның мұсырын біздер бір ай жесек керек деп ойлаған дейді. Аллаға шүкір, бірадарларымыз баяғы келіп бір күнде қаланы бітіріп 20 киіз үй тігіп бұл жерде қала болып кетті енді. Тойлап, жедіріп, ішіріп, енді төгін шашын болды енді. Ана жердегі халықтың бәріне жеп, артып, баяғы шашлық қылдырғанбыз. 6000 шашлық баяғы бірадарларға соның бәрін беріп, ғұламаларды, алымдарды шақырып, имамдарды, муфтиялардан шақырдық, имамдарды шақырдық, академиялардан шақырып, сол ғұламалардың барлығына, тарих ғұламалары сол ата-бабаларының тарихтарына қозғап, сопылықтың бар екендігіне не қылып, одан кейін сол жерде баяғы бір адамдар шын баяғы сопылықтың руханияты не екендігін көрді да енді. Сондай бір керемет сондай бір той болды. Бұның бәрі сол руханияттың өзінің қолдауыменен, өзінің әрекетіменен өздері сол істі қылды. Сөйтіп баяғы Шаянға көшіп кеткен әруақтарды қайтып келтірді. Сол күнден бастап бізде тарихатымызда да, бірадарларымызда да басқаша бір сезімдер, басқаша бір қабілеттер. Соның үшін айтып жатыр кейбіреулеріміз, біз просто қазақтың әруағын қайтардық. Қазақ әруағын, қазақтың әруағын қайтардық. Далаға қайтадан қазақтың даласына әруақ келді, әруақ қонды деп айтылып жатыр. Сонда Арыстан бабқа барған, басқа жерге барған адамдар зияратқа барса, әуел барып Шаянда Қосымшаны зиярат қылыңдар, болмаса зияратların қабыл болмайды деп айтады дейді. Сол дәрежеде баяғы руханият сондай қабыл болып, жан жақтан баяғы бір адамдар Қарағандыда да кетіп бара жатқан екен, бір бірадарларымыз. Жолда сол бір мазар бар енді. Орыстың кезінде сол 40-шы жылдары. Сол жерде кетіп бара, Қарнақ дейді. Лагердің жері екен, лагер жері, Қарнақ дейді. Карлакский лагер, сол жерден баяғы автобусты кетіп бара жатқан күндіз күні тіріле баяғы Қарнақта әруақтар көтерілді ғой дейді. Бағын келіп, Құрбанғожа Ишанға айтыңызшы, біздерді қабыл қылсын. Баяғы орыстар дейді баяғы Қарнақта. Орыстар солай деп жатыр дейді. Сөйтпей, сендер христиансыңдар ғой, сендер орыссыңдар ғой. Деп айтса, ар жақтан бір сөз, Қайрулла, сен жұмысың болмасың, барып Құрбанғожаға айт, өзі біледі не қылуды деп айтты дейді. Әруақ бар ғой. Сол әруақта сонда көтеріліп, ана жерде той болып атқан, басқа болған дүниенің бәрін біліп атырған екен ғой соның бәрі. Репрессивный коммунистердің солардың әруақтары ғой. Солардың әруақтары ғой енді бәрі. Қырылып кетті, бостан қырып кеткен, қанша қырылғанда әруақ. Сол әруақ қайтып келді деп баяғы тойдың, көк құстың баяғы әруақтың келгендігінің бір шарабат жерде болды. Иншалла енді баяғы советтік бүлдегі дейінгі заман біздің жерімізге келетін болды деп қойдық. Соған жасап жіберейік соған. Әмин, әмин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аузубиллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир. Алхамдулиллахи rabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. Maliki yawmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lam yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillah. Allah yarpil Allahu. Барлық нәрселерде тойда қатысқан келген әруақтардың бәріне тие берсін. Сондай бір әруақ қозғалды ғой енді. Кабаның сәулесі келді ғой енді. Сол шын мәнінде Кабатулладағы, Мәдинедегі болып отырған бір кейін біз қажыға кетіп қалдық. Қажыдан кейін бірадарларымыз құрбан айтында 150
Şu yerде құрбандық шалыныпты ғой. Сол кезде мешіт толбай, аталарымыздың мешіт толып сыртқа шығып та, сонда шәкәрилер жылап, осыны Ишан атаның заманында осындай мешіт толып сыртына шығар еді, содан кейін толмаған еді, содан кейін енді толып тұр деп, сол баяғы бірадарlarымызбен сыртына толды. Иә, баяғы құрбандық шалынғанда, сол аталарымыз заманында, құрбан айтын заманында құрбандыққа халық тояр екен, етке бір тояр екен дейді. Сол тойдық біздер тағын тойдық деп баяғы дәл аталарымыз заманындағы болып отырған бір хал сол жерде бір болды енді. Міне Алланың шүкірі, Аллаға шүкір. Бұл бәрі әруақтың бар екендігі, қолдап жатқандығы, бұл әруақ қолдап өздері бар болмаса, оны біздер пенденің қолынан келетін тірлік емес ол. Пенденің ісі емес енді. Руханияттың ісі сол, Аллаға шүкір. Содан Бауыржан шаян болып отыр, бізде қалпе қойды да. Бауыржан шаян болдық та. Сұлап жаттық та, мешітте жатам. Дөм естімей, балар сөйлеп алып барады. Сіздің 24 қанатының шай ішімді айтып көріп қалайын. Тек бір нәрсені естідім ме? Сонда дейтін маған, осында бізде қожа бар қазір, астына баласына кетті. Сол айтады да, Мағди дейді де сізді. Сосын мен айтым, сен дейтін екеуміз дейді. Мен айтым, сен екеу сен дейтін осы жұқты дейтін. Осылай айтып жүрсің жаңағы. Неге Мағди деп айтады, ертең бүдірге кейсет сосын, қуып жатыр деп. Сонда не керек? Сонда 3 күн сұлап жатқан кезде, апағашан балам сіздің назарыңыз түскенде шығар, еще сұрадыңыз ғой, екеуміз екі аптада кездесіп қалды, бүкіл халықтың үстінде. Сіз маған мен сізге қарап. Жаңағы Ишан артына, то есть Ержан қожа артына өтіп кездескен шығар. Екеуміз кездесіп қалдық. Сіз менен сұрадыңыз, қай елден боласыз? Мен прямо осылай. Оралданмын деп жаңағы. Сосын 3 күн сұлап жаттым ғой енді. Тек бір-ақ сөзді естідім да, сонда біреу сұрақ қойды сізге. Мағди деген, сізді Мағди деп айтады ғой. Неге деді да? Мен соны Алла тағала соны естіп, басқа ештеңе естіген. 3 күн бойы жаттым ғой. Сол сұраққа жаңа маған жауап берді де, Алла тағала. Мен айттым ғой, Хазіретке айттым, мен сіз Мағди деп оны айтасың, нетесің деп. Соны жауап берді, жаңа маған соны естіртіп қойды балаға. 3 күн сұлап жаттым ғой. Енді керегіңді естіпсің ғой енді. Керегіңді естіпсің. Әркім керегін естеді ғой. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Соның бір керемет болды да, Аллаға шүкір енді бұл барлығы шын мәнінде руханияттың әруақтың бар екеніне сеніңдер. Ол соған қосылыңдар. Әруақ дегенде ата-бабаларымыз әруаққа контактқа кіріп, сол әруақты қолдана білген, пайдалана білген. Жоқ десең жоқ болып кете береді ол. Бар дей берсе, енді бар десең соған қосыла білесің. Сол қуатты көресің, соны сезіне білесің әруақты. Аллаға шүкір ана сол. Бірақ енді әруақ бар дегенімізде баяғы сауатсыздық емес адамдар сендер ширк қылбасын, басқа қылбасын деген соң шариғатпен, аятпен, хадиспенен соған барлығын ақидаменен соған дәлелдеп отырсаңыздар, сізге ешкім ештеңе қыла алмайды. Бірінші деп айта алмайды. Қарсы тұра. Біздің бірадарlarımız қазір Арабстанда оқып келген имамдардың бәрін быт-шытын шығарып жатыр. Сен не деп жатсыңдар? Көрдіңіздер ме? WhatsApp'ta көріп отырсаңыз көрдіңіздер ме? Аллаға шүкір. Япырмай деген пірім деген сөздің мағынасын білдіреді. Япырмай деген сөздің мағынасы Әжем болды. Марқұм әжем, нағашы әжемнің қолында өскен. Мен кішкентай кезімде кіріп келсем, маған талтан деп келсем, соны опырмай дейді. Тұрса да пірім, бірақ намаз оқымады ол кісі. Таспиғын ұстап, зікірді артып, жаңа кересенге дейді, кересенге ішіне майын тамызады да аруақтарға бағыштап жүреді. Отырады аруақтарға бағыштап, кересенге ішіне қояды. Неге өйтесің десем, біз кезімізде қызға жоқ, қызға жоқ дейді. Соны есік ашқанда дейді, анам біздерге айтып жатады дейді, сол кезде. Не істейсің десе, май тамып кетті деп айтады дейді. Бірақ сол амалдарын маған айтып жатады дейді. Аруаққа барып, басына барып, соның бір несі шарапаттар тиіп қалды ма? Пірім деп. Сосын аруақ деп ақыл айтты нағашы қияға мен. Бірден көтерсе де мен нағашым болды, бойы кішкентай, бірақ ана үйрі келіп қой дейді, анындайтын. Соны көтеріп алып, аруақ деп көтеретін еді. Соны аруақ деп көтеріп жүретін еді. Пірім деген сөз. Қазақстан кеңістігі бар. Қазақстан кеңістігі бар да, ол кеңістік. Қазақстан кеңістігі, Қазақстан патшалық уәкілдігі бар. Қазақстан кеңістігі мен Қазақстан патшалық уәкілдігі бұл күш, мощность, сила. Астананы құрып атқан сол,
мына жолдар салып аткан сол, Қазақстанның барлық несін индустриясын көтеріп атырған сол. Бірақ ол өзінен өзі болмайды, оның бір егесі болу керек. Оның егесі патшамыз Нұрсұлтан Назарбаев. Сол екеуі қосылғандан кейін ана бұл күшке кіреді. Механизм болып баяғы реально күшке кіріп, мемлекетті сол басқарып тұрады. Әруақ деген сөз бұл баяғы кеңістік, баяғы уполномочий. Пир соның егесі. Екеуін қосқандан кейін ана күшке айланады. Мақсат, тілектерің содан болып отырады. Түсіндің бе? Ол реально Қазақстан патшалығынан құсаған ол бір патшалық. Бүкіл әлем сол патшалығы. Ол патшалық адам атадан бері келе жатқан патшалық. Адам атам инни жаилун фил арди халифа, мен әлемге патша қылып жараттым дегенде, сол рухани патша қылып сайлап отыр адам атамызды. Ол патшалық жерден көтерілмейді. Адам атамыздан кейін сол патшалық Сулейман алейхисаламда болды. Нух алейхисалам, Ибрахим алейхисаламда болды. Сулейман алейхисаламда болды. İskender aleyhisselam'da oldu. Davut aleyhisselam'da oldu. Bu ruhani paça. Süleyman aleyhisselam hem materyallık paça oldu hem ruhani paça oldu. Düşündünüz mü? Bu gerden gelecekten paçalık. Keyin bayağı İsa aleyhisselam'ın paçalığı oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelgenden keyin sol ruhani paçalıkты qaytadan kalıptastırdı. Düşündünüz mü? Ruhani paçalık paçalık sonra halifalık diye ataldı. Ол 30 жылға шейін дүниені биледі. Сол Сулейман алейхиссалам, Адам алейхиссалам атамыздың патшалықтары сол. Бұл реальный патшалық. Бұл рухани патшалық. Сол үшін біздер халифалық сөз hem рухани патшалықты, hem материалдық патшалық оның қосылмасынан жиындысын біздер халифалық деп аталынады. Hem материалдық, hem рухани болды. Одан кейін не болды? Одан кейін біздер мұсылмандар өзіміз осы сол Хазірет заманында мұсылмандар өздерінің патшасын өздері өлтірді. Хазірет Әліні өлтірді өз қолыменен. Хазірет Османды өз қолымен өлтірді. Одан кейін имам Хусейнді өлтірді, имам Хасанды өлтіріп отыр, имам Хусейнді өлтіріп отыр. İmam Muhammed Cafer Sadık birimiz, İmam Zeynel Abidin babamızı da arkası öldürüp otur. Ruhani patşalığın bärin qarıp oturdu bular. Sonda ana materyal ruhani patşalıkta aldı da material patşaga koşturup berdi. Әлемді билейтін Allah'ın patşalığını yok kılıp bok dünyanın material patşasına əmirlikler kalsın. Onun peygamberin hadisi sol. Sizler halifalık 30 yıl olmadı, odan keyin əmirlikler bastaladı, keyin zulüm bastaladı degen eкен. Әне сол патшалық кетті. Бірақ рухани патшалық көтерілген жоқ. Олар сол баяғы пирлеріміздің жәрдемінде жалғасып келе береді. Соның халифа Ибрахим жан дейміз, халифа Мұса, халифа Абдулвахид халифа біріміз, халифа Абдулла Қара деп аталынады. Бұлар солардың халифалықтары болып келінеді, рухани патшалыққа. Соның үшін мына қазақтың даласында жатқан Қожа Ахмет Яссауи пирлеріміз. Бұлар рухани сұлтандар, рухани әлемнің патшалары. Материальный болмаса да рухани әлемнің патшалары, рухани әлемнің сөз бастады. Бұл патшалық адам атадан келе жатқан патшалық. Ол кеше біздер өзіміздің ойымыздан шығарып алған нәрсе емес бұл, басқа нәрсе емес. Бірақ сол рухани патшалықтың бар екендігін біліңдер, түсініңдер. Ол көтерілген емес, сол әлемге кірсеңдер, сендердің имандарың кәміл болады. Намаз ибадаттарың қабыл болады, тәубаларың қабыл болады, анадан туған пәк боласыздар. Ана біздің сол патшалығымыз баяғы айтып отырған дәстүр дініміз, ата бабамыздан келе жатқан, әруаққа сеніп басқарып келе жатқан дініміз сол. Адам атадан келе жатқан нәрсе деп түсінуіміз керек болады. Екі-үш күн тұрғысында алтыден бір 16 орталығының Ардақ деген директоры деп имам болған көзді. Абдулла көміз қатысты. Біздің мекемеміз біздер намаз оқытып алып, сосын соларды қонақ қылып, бізде болдық. Олар айтқан ғой, сендерде біреу мақабис,
Жоқ, бізде вахабисіміз, кәдімгі масқатпен оқиды. Біз 4-5 мұсылманды алып бардық, ішінде Абдулла екеуміз бар, оған жаңағы. Батыр. Соны жайлап нұрайын екеуміз сұрадық, Абдулла екеуміз. Алардан. Алар айтты, сол енді әбдерінде әңгімені алып онда. Жаңа аруақтың мойындайды дейді. Бірақ енді ашық айта алмаймыз дейді. Қорқатын бұлар, соны дейін, система солай. Сонымен ойладым, Назарбаев әкімдерге сөйлегенде тәуелсіздік аруақтан қорықпайсыңдар ма? Анау мынау дұрыс жұмыс жасамайсыңдар. Жейсіңдер адамдарды әңгіме етіп, сонда бер жағындарың екен деп ойлаймыз. Бер жағы ғой, бер жағы ғой. Ал бер жағында мына біздің әкімдерге солай айтпайды, аруақтан қорықпайсыңдар ма? Басшылар ма? Ол әкімдер, басқалар әруақтан қорықпайсыңдар айта береді ғой. Имамдарымыз айта алмай тұр әзір. Имамдарымыз оны айта алмай тұр. Имамдарымыз өзінің орнына имамшылығынан көріп өйтетін, сол имамдарды басқарып отырған адамдар, сол Арабстанға оқып келген Вахабтың сибайластары ғой бұлар. Содан өте алмай, содан қорқып. Кеше мен январдың басында барып 2 сағат сабақ берейін сендерге, мен 2 сағат, мен сендерден ақша сұрамаймын. Мен сендерге ақша берейін, мен тірек қана сол имамдарға бір 2 сағат сабақ берсейін десем, есігін жауып кіргізбеді ғой, кіргізе алмадым. Кіре алмадым жерге барып. Кеш деп айдап шығарды. Соны жұмыс істеп жатырмыз. Шаян медресені приватизация қылып өзімізге аламын мен. Өзім жеке меншігіме алсам, одан кейін жайлап өкіметтермен келісіп отырып, сол медреселерімізді ашамыз ба деген ниеттеріміз бар. Дуа қыла беріңіздер. Барлығы енді ертең біз өзіміздің де сопылардың, тарихаттың, өзіміздің алымдарымыз, өзіміз медреселеріміз, өзіміздің шәкірттеріміз шығып отырса деген үмітім. Шаяда сол сопылардың медресесі болған, әлі сопылардың медресесі жоқ. Любой бір медресеге барып оқып сабақ алыңдар десем, бәрін зобылыққа теріс. Вахаби қылып оқып жатыр, соған басқа медреселерге барғым, балдарым бергім келмейді солардың ешқайсысына. Мен ананың ақидасын бұзып жібереді. Я вахаби бол, вахаби емес, я мазхаб бол, мазхаб емес, бір дүбәрайлы, бір бәле әйтеуір. Сарыағаштың жігіттері түсінбеген, мен Абдуғапар солар. Ол вахаб қой олардың барлығы. Әкесі кім болған екен оның? Шәкір Ишан деген вахаб болған ол да. Ишан емес ол. Шәкір Ишан, сол Ишан деп атағы ғой енді. Мейітке Құран оқымаң деп жария берген сол. Сол 50-60 жылдар, 70 жылдар соны айтады сол. Сол медреседе оқыдың ба? Сол медреседе оқып, келіп, бірақ жыл жарым медреседе оқып, жыл жарым намаз оқы жоқ мен анда. Құран, сол хадис, Құранға жаттай беріп жатып, маған дейді, сен қандай молдасың сен? Намаз оқымайтын молдасың ба дейді маған. Оқытпады маған түнде. Бірақ түнде тұрғызып қояды да, тағажуд дейді. Мен білмеймін тағажуд не екенін, жаңағы айтып отырмыз, ақу сұңқар деген солардың біз тарағандар сұңқар дегенбіз. Сол мына күлетін жоқ ол. Күлетін жоқ, сондай бұл халқы енді ештеңе. Негізі сол тылсыммен келген, осы жерге келген тарихатқа келіп қосылғанымызға біздер Алла шүкір дейміз әйтеуір, сіздерді тауып сіздерді қолыңыз. Сізді бірінші рет емес, бірінші рет 10 жыл бұрын сізді көргем. Айтпаймын, жаңағы өзім айтам деп отырғам, өзім зәрия болмасын, өзім реал күтпесін деп отырғам, бірақ енді шығып жатыр. Енді мен сізді 10 жыл бұрын көргем. Мына брадарлар ести берсін, айта берсін дегенсі жоқ. Сізді 10 жыл бұрын осы біздер ата жол дейміз ғой, ақыл болып келеді, біздер өзіміз қасиеттерін өзіміз, бірақ бізге жетелейтін ешкім жоқ болды да бізде. Бірақ қасиеттер бар, және аруақтың қаттымын дейміз. Енді мына өзім кішкене медресе оқып, қол беріп, сізге қол беріп, біреулер болып, осындай алай берген ағамызды кездесіп, сол кісіден көп сұхбаттар алып, қасында көп жүрдім. Ол кісінің қасына тек қашып, тентек болып. Соның өзінде де қазір мен сұңқарларым, ақуларым келіп, бірадарлық өтіп жатыр көбі. Алла. Бірадарлық өткеннен кейін қандай сезім пайда болды сенде? Қандай жақсы болды ма? Енді сезім пайда болғанда жаңағыдай мен бірінші көрген түсімде ауылда көргем. Ауылда көре тұра, ауылда адасып жатыр ма екен түсімде? Иә. Түсімде адасып жатыр ма екен? Адасып. Сосын бір күрең дауыс шықты маған. Балам аяққа барма, бір жақ қопайды, бачық еді лай.
бір жақ қыр айналып өтеді екенсің. Соны біледі едім жолымды. Сол сояқ кетіп батырғам, маған жол көрсетті, күрең дауыс болды. Сосын бір елге жақындасам, ол біреу сіз болып осындай киініп отыр, тап осы етіп киініп отыр, мына бағана шапаныңдағыдай. Сосын біреуі мына Өзбекстандағы Ишан иә, бабамыз. сол мен шипишке сұрадым. Қараңғы екен, шипишке беріңіз маған деп. Бір тал жарайды деп. Жоқ, маған 2 тал беріп жатыр. Сосын коробкасын беріп жатыр. Жоқ, рахмет деп алмай жатырмын. Бір жарайды, мен жағып жүрсем болды деп. Деп жағатынын білмеймін. Маған жолды көрсетті, осылай бара бересің деп. Содан кеттім, аяғыммен алып. Сол аяғымды сосын бері қарай келе бергенде 2009-2010-да сіздің сұхбатыңыз аруақ деген бәрі жоқ дейді, молдалардың бәрі. Жоқ, аруақ жоқ деді. Бірақ мен өзім Құттайынан жаңа әжемді айттым, әжеме апарып аруақты мәйіттерге өткенде бет сипап кетесің деп соны айтатын еді. Содан сіздің сұхбатыңыз Алматыда Тараздан берген сұхбатыңыз бар екен. Сол сұхбатыңызды мен дейтін өсімге шейін сақтап жүрмін. Міне бірдалар өзім аққу сұңқарларға ілестіріп жүрмін. Олар бастайып соларға лақтырып, WhatsApp-пен солар тыңдайды сіздің заттарыңызды барлығын. Қазір дейтін сізге деген көп күтіп, Алла берген ағамызды күтіп, аяқты күтіп отыр. Аллаға шүкір. Енді содан ол білмеймін ғой, сіз екенін білмеймін. Осы Алла берген аға мен медреседен келгенде мен алды неге жіберді, Қызылордаға жіберді. Қызылордада сіз бар екенсіз. Сіз келіп жатыр екенсіз. Оны да білмеймін, қасында дейтін брадарлары бар. Оны алдында кеште жатқанда брадар үйінде сізді қарап жаттым. Тыңдап жаттым, аруақ жайлы не айтады екен деп тағы да тыңдай берем сол передачаны, баяғы передачаны. Сол тыңдап жатқам, бір брадар қаратты, мен тыңдап артынан қорқып қойды. Мына деді, қазір береміз деді. Ертең баратын осы кісіге барасың деді сен деді. Мен оны білген жоқпын оны негізі. Соны ертең барып келгенде, сізбен келгенде, сіз мені Қызылордада бір ауылда болдық. Қызылордада. Оны сізде болды сонда, машина сағып жүрсіз. Сол кезде кездескенде бірге бір осы қарама-қарсы отырдық біздер, сізбен қарама-қарсы отырдық. Сосын енді мен медреседе оқығаны бар, не бар, енді қол сүйіп жатыр, бәрі сүйіп, мен сүйгім келіп жатыр расымен. Сосын болды. Сіздің уағыздан кейін тарағаннан кейін, сіздің шыққаннан кейін, бәрі шыққаннан кейін қолыңызды. Енді қалай сүйгенді білмей қалды өзім, жақсы келгенде. Жебеп, аруақты айтқасын, аталарым әжем есім түсіп кеткесін, бәрі жебеп, жақсы болып кетті. Екінші кездескенде, Қызылордаға келді, сонда кездестік. Үшіншіде мына Алматыға Алла берген ағамызбен барып, сізге бардық сол кезде. Енді сұрақтар көп еді. Енді мынандай оқыған мен хадиспен апардым, сол кезде Алматыда оқып отырған едім. Сол кезде сізге мынандай апарған, бірақ біреуде жоқ та, қоя алмадым да соны. Сіз шақырып отырдыңыз, қасыңызда отырдыңыз. Есіңізде шығар. Бүткіл бәрі брадарлар отыр, сол мен сіздің қасыңызға апарып қойдым. Енді сол жерде бір тылсымның бір күші болған. Сіз отырып тәуба етіп намаз оқып, намаз оқып қалған. Тәуба дедіңіз ғой, тәуба өткіздіңіз ғой. Кім өтеді деді ғой. Бір брадар жүгірді. Алла берген аға көзбен тек бетті бізге. Мен дейтін тұрып отырған, ана кісі сіздің алдыңызға кетіп жатыр екен, бірақ бір тылсым болды. Иттер жүрген. Өзі үйтіп кетті. Сондай, сол бір жерде бір жақсы ұстап қалды өзім. Сол жерде бір қолдан беріп, содан кейін келгеннен кейін қазір мына бізде де ақыл сұңқарлайтын бар. Көбінесе біздің әлсіздігіміз намаз жоқтықтан болып жатыр олардың да. Қазір солармен біздермен бірге қасымызда біраз нелеріміз бар. Намаз жоқтығы сол брадарларда зиян келтіретін кәпір жындар бар. Мұсылмандар жындар емес. Соларға аналарда араласып жүреді. Соның үшін анау кейде сол брадарлар өзіңіз білесің ғой енді. Кейде баяғы мұсылман жағы басып ананы жақсы сөйлетеді, кейде баяғы қуып кетеді ана кәпір жындардың несін айтып кетеді. Соның үшін соны өздері зікір қылып намаз оқып өздерін зорлап кәпір жындарды кеткізуге әрекет қылсын. Болмаса мына сосын ана жігітіміз мына келген кеше. Мына қасымда мына ағамыз бар. Мына ағамыз бар. Бәрі осы жерде тұрған сұңқарлар бар мына жерде қазір. Сол мына жігіттердің келі сізге деген, сіз тамақ жоқ, әлі тәуба өткен жоқ. Сіздің қолыңызды ұстасақ екен, сіздің көрексек екен деген. Жұмысынан бүгін жұмыстан шығып кетіп жатқандар бар балдардың қасында. Шығып кетіп тәуекел кетіп қалды. Машина мінді, тәуекел солай кетіп қалды. Жұмыстан да шығып жатқандар бар. Бірақ ол шықпаймыз жұмыстан. Неге десең, біреуді звонда жоқ. Қазір біріміз бар, біріміз қолдайды деп кетіп қалды. Олар бәрі сіз танымайды сізді әлі.
Аллаға шүкір. Өзі арнайы келіп қолын ұстап, тағы сұхбатта бар. Ол маған қойғандары бар, солардың сізге жеткізіп беріп отырғандарымыз. Аллаға шүкір. Сұрауларыңыз болса айтып отырыңыздар. Соның үшін бір сұрақ қойып аламын. Бауырымызды дейтін Сүлейменші тарихатына оқуға беріп едік мысалы. Ол тарихат жөнінде қандай информация Сүлейменші тарихат? Сүлейменші тарихат. Баламыз мындай Оралда бата ештеңе жоқ. Бата сонда дүниеден тарихат. Түсінікті. Ол не тарихат екен? Сүлейменшілер деген тарихаты бар, Түркиядан келіп отырған. Бұлардың пирлеріміз біздікі сол Хазірет Сүлеймен дейді, бұл 60-шы жылдары өтіп кеткен бір ғұлама. Одан кейін бұлар пирлері жоқ, пирсіз бұлар. Пирсіз, пирлер үзіліп қалған. Бұлар сол өлген пирлеріне рабита қыламыз, соған байланамыз деген сөз бар. Енді біздің тарихаттарымыз, ата-бабаларымыздан келе жатқан тарихаттың заңдылығы өлік жолбарыстан тірі тышқан артық. Пирің hazır болсын. Пирің hazır болса, Хызыр Ильястан артық. Пирі бар, біздер тірі адам болғанымыз үшін, материальный әдемде болғандығымыз үшін, біздер пиріміз тірі болу керек. Біздер реальный адам. Өйткені біздер осы жалған дүниеде тұрмыз. Пирің осы дүниеден сені рухани әлемге алып кіру керек. О руханият әлемдегі. Соны жаңа Бекет ата Қошқар атаға барған уақытта пирін деп айтты ғой, өлген тіріге пір болмайды. О, бақырған деп Хорезмге жібереді ғой. Біздің диарларда өлгендер тіріге пір бола алмайды. Енді олар енді оқытып, сол мәзһәпті оқып атқандығы үшін, тарихатқа қарсы болматқандығы үшін, уақытынша оқып тұрса болады. Бірақ Сүлейменшілердің көбі оқын бітірген екен, уақи бұл тәрбиесі болмаған екен, уахаптармен ажыраса алмайды енді ол. Жолдың өзі, Сүлейменшілердің ұстаздарының өзі мынау уахаби, мынау туыры жол, мынау қисық жол ажыратып бере алмайды. Тарихаттың өзіне ажыратып берміз. Біз сіздерге ажыратып берміз. Мынау мынандай, мынау мынандай. Уахаби мынау, әруақ мынау, мазһаб мынау, қасиру әруақтан медет солы, әруеледен медет солының жолы мынау, оның заңдылығы мынау, ақидада мынау тұрады деп біздер конкретно дәлелдеп түсіндіріп береміз. Олар ол нәрсені қылмайды. Соның үшін уақытша оқыта бер. Әзір біздің медресеміз болмағанды үшін мен неше жылдан бері, 15 жылдан бері әрекет қылып жатыр. Маған медресе бермей отыр. Өйткені баяғы имамдарға қарсы болып кетесіңдер де бізге медресе бермей отыр. Дуа қылыңдар, біздер де медреселі болып қалайық. Мехр дейді, мерди бірдеме, короче, бұлай қақидасын қарасаң, дұрыстан Аллахын тану, мағрифаталла, сосын жерде оған дейтін, онымен қауышу, мына дүниеде тұрғанды да. И сосын жерде покорение дейді, үш несі бар. Мен көп жігіттерін танимын да, осылай общаться етеді. Оларда қалай екен? Қандай бір костюммен немен түскен, мехр деген, үш harfпен. Білмейміз енді. Тарихат көп, тірі болсын, сол мәзһәптің меккем ұстасын, ақида имам Матуридидан ұстасын. Иншалла біздер дүниедегі барлық тарихаттағы, барлық пирлердің бәрін сыйлауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Солар өзінің заманында, өзінің жерінде адамдарды әруаққа қосып жатыр ма, руханият әлем бар, пирге қол бер деп жатыр ма, руханиятқа қызмет қылып жатқан. Соның үшін оларды да сыйлаңдар, қызмет қылыңдар. Құрмет қылыңдар, андай, мындай деме. Бірақ өздерің Сосын жерде Хазірет мына жаңа айтыңыз ғой, Ибн Қайым Жаузи. Ол дейтін, оныкі дұрыс па, ол дейтін мысалға химияны ұстаған жоқ па? Оны қалай оның литературасына мен басыңды ауыртпаса сен басың не қыласың? Мені көбі соған мысалға келтіреді де Ибн Қайымның ана жүректі Ибн Қайым сол собы болған деп қой бер. Ибн Қайым собы болған, әруаққа Құран оқы, әруақты сыйла деп Ибн Қайым айтты дей бер уақаптарға. Солай дей бер. Ибн Қайым жазды сол уақаптардың Атасы солардың атасы. Менде сол менде бір кітабы бар менде. Оның кітабын оқымаңыз, бұл жерде алып келген олардың кітабы ол дұрыс емес. Мен Ибн Қайымның өзінің араб тілінде жазған әруақ деген кітабы бар. Содан оқып, балаларға аударып беріп отырмын. Енді олар уақыптар оны оқымайды. Бұл дұрыс емес дейді. Ол өзінің ұстазының кітабын дұрыс емес дейді олар. Олардан қасам ұрған ғой, олар қоя береді оны. Бұл өмір деген кино дейді. Жаңа руханиятты айтып отырғанда
киноның пленкасы жүріп жатыр, мынау киноны көрсетіп жатыр, реклама тоқтап қалды. Реклама көрсетіп жіберді. Жаңағы ана Пағишан бабамыздың есінде болғанда ана қағбаның несіне түсіп қалды бәрі. Иә. Сонда бұл дүниенің өтіп отырған киносының ішінде руханияттың бір несін рекламасын ана жерде көріп қалды ма деп. Иә, сондай болады ғой. Енді баяғы скрытый камера нелер тұрға біле, пленкалар тұрға, иә. Кадрлар бар, скрытый камера, незаметный кадрлар болады. Сол кадрлар löp етіп көрсетіп қалады да. Сол дүниедегі барлығы соныкі, осы жақтан келіп жатқан нәрсе. Мешіттен шықпайтын еді, қазір осы сұхбаттар күшейіп кетті, рухани күшейіп, ата сондай көрген енді мешітке жақындағымыз келмей қалған сол халді түсініп бересіз бе? Мешітке вообще кіргіміз келмейді. Енді сенің пирің мен мешітке кіргім келмесе, сен қайда барасың? Мешіттерде бәрібір олардың да руханияты бар ғой, шайтан руханияттар бар. Барған уақытта ана сен аура сені қысып тастайды. Тұра алмайсың сол жерде. Олардың әдепсіздігіне, басқаларына, жүріс-тұрысына, шариғатты құрметтемей жатқанына жүрегің қысылатқан екен, бармай ақ қояйын. Мен өзімнің мешіттерім бар, барып тұратын. Сол бармасам, жалпы ешкім мешітіне бармаймын.